Соңғы жаңалықтар жігіттер. Бір антивеном деген біздің көлігімізді ұрлап кетті. Қойшы, сондай ма? Онда барып сындырып кетші оларды. Антивеномдарын құрсын. Біздің деген мына қызыл халық пен жасыл халық деген бір кіші веномның үстіне прикол тығып қатты дауыс қойып, сол үшін де бұлар өздері веномдар мектебін алып бізбен қырылғысы келіп жүр. Жігіттер, ол мен тек ойын ғой, ол мен деген олардың олай серьезный кететінін білмедім бар ғой. Болмаса мен саған өзім айтып едім ғой, қызыл халық, ойбай тоқтат, болды прикол ұстамай ақ қояйық деп. Жігіттер, енді де соны солай қалдырып кетесіңдер ма, не дым бітсіз жасамайсыңдар ма дейсіңдер оларға? Жалпы тем более олар деген мектеп болып құрылып қалса, олар явно бізге қарсы шыққылары келіп жүрген шығар. Жарайды, өзім барып келемін. Өзіммен бірге қызыл халық пен жасыл халықты алып кетемін, және де біздің өзіміздің директорымызды алып кетемін. Төртеуміз барып сөйлесіп келуіміз керек. Не болды, не жағдай? Пока что көттер құрттамай отырыңдар бар ғой. Жақсы, кеттік, ал төртеуміз жолға қарай жүрейік бар ғой. Манағындай проблемалар болмас үшін барлықтарың үндемеңдер, тек қана мен сөйлеймін, түсіндіңдер ма? Егер де сөйлеп қойып жатсаңдар, жаза күтіп тұр сендерді. Соны айтам, әсіресе бұл саған айтылып жатыр, қызыл халық. Мен әрине уәде бере алмаймын, бірақ та барынша өз өзімді ұстауға тырысамын бар ғой. Давай те кеттік, ал мәшінді жасыл халық, сен айда, мен артында отырамын бар ғой. Давай те отырыңдар тезірек. Нормальный қылып айда, адамдан ешқандай жолдарды қақпа. Әйтпесе не тобыр деңе жасап қалсаңдар, біз деген веномдар мектебімен соғыс бітуіміз мүмкін. Давай. Не ғой жігіттер, жол жүрмей жатып веномдар мектебі қаяқта екенін білесіңдер ме? Мен түсінбедім, сендер сонда веномдар мектебі қаяқта екенін білмейсіңдер ма не? Мен әрине машина айдап білем, бірақ та қаяққа баратынымызды білмеймін ғой мен. Онда бетек жолдан шыққан адамдардан сұрап тауып алайық веномдар мектебін. Ма біз де сонда веномдар мектебімен стрелка сөйлесу үшін қаяққа бару керегін білмейміз ба не? Біліп алмайсыңдар ма әуелі? Ой, ничего, ладно, алдымыздан шыққан адамдардан сұрап отырармыз веномдар мектебін білесіңдер ме деп. Йо, братиш, если проблема керек болмаса, дәл осындай қызыл подписаться кнопкасын басып, оны сұр түсті қылып жібересің. Және сұр түсті қылғаннан кейін қасынан шығатын қоңырау шағын обязательно басып кет, әйтпесе басың жеп қоям. Жақсы, ендеше әзірге осы жерде жүре тұрамыз. Ал жақсы, ал біз веномдар мектебі болыппыз, бірақ та арамыздағы ең главный мектебіміздің директоры кім болады, а? Давайте, жігіттер, ендеше дауыс берейік. Веномдар мектебінің главный басшысы кім болады, а? Егер де күш жағын алатын болсақ, бұл жерде арамыздағы ең мықты бұл Карнаж. Ал ақыл жағын алатын болсақ, біздің арамыздағы ең үлкені сіз боласыз, Венымның атасы. Жігіттер, ендеше біз дауыс беріп бастайық. Қай Веном арамызда көп дауыс жинаса, сол біздің бастығымыз болады. Мен толығымен келісемін, мына жас баланың айтып тұрғанына бар ғой. Короче, мына жас баланың айтып тұрғанына толығымен келісемін мен. Дауыс беруге әрине келсем, бірақ та егер де арамыздан бастық шықса, мен оған кез келген айтқанда бағына бермем, түсіндіңдер ма? Мен де сондай. Не, араларыңдағы бастық менен күшті болады деп ойлап отырсыңдар ма? Сол үшін де барлық веном тек қана бір веномға сыйлап, соған бағыну керек, сонда ғана бізде нормальный мектеп шығады. Ай жігіттер, арамыздағы главный бастықты табу қиын болатын сияқты. Ал жігіттер, мен деген алдымда бар ғой, бір әйел адамды көріп тұрмын, содан сұрап көрейін қазір. Мыналарың не пәле? Төрт халық шұбырып бір гелен вагенге отырып алған. Тем бойлы жақындап қарасаң, ойбай аңғар анаған соғып кетті, қарағасқа айдап білмейді ғой мыналарың бар ғой. Мә, мыналарың не маған қарай тоқтап жатыр ма? Мыналарың кімендер екен тағы? Менің мектебімнің алдына қарай тұрып алыпты ғой мыналар. Не ғой, сәлеметсіз ба? Сіз осы мектептегі мұғалім боласыз ба? Біз деген веномдар мектебін іздеп жүр едік. Олардың мектебі деген ар жақтағы спорт залға қарай бара беріңдер. Солай ма? Жақсы, рахмет сізге. Рахмет ал сізге. Тек былай ары қарай кете берейік ал жігіттер. Тек егер де қателеспесем, мына жақта болу керек қой. Көрдім мен веномдарды. Ал кеттік ал. Так, стоп. Мынау неге менен веномдар мектебін сұраған екен? Мына халықтар мен веномдар төбелесейін деп жатқан жоқ па? Менің мектебімде. Жақсы, қазір аңдып көрейін аларды бар ғой артынан. Мәссаған жігіттер, торымызды баспай қалдым уақытында бар ғой. Мен нақты не пәлі үш венімді қағып кетіппін ғой. Кешіріңдер жігіттер, мен тоқтағым келіп еді. Мынауың тағы чоза сюрприз. Ал Карнаж, дайынсың ба? Қазір жоскі бір төбелес болатын сияқты. Сен айтпасаң да біліп тұрмын ғой мен оны. Жігіттер, дұрыс тауыппыз, манағы апай дұрыс айтыпты, венамдар мектебі шынымен де осы сияқты бар ғой. Ал венамдар, не айтасыңдар, а?
Biz sizlerde tıңдап тұрмыз. Biz халықтарды айыруға барамыз ба десек, значит, айырылатын адамдар біздің өзіміздің алдымызға келіпсіңдер ғой. Қаша бекет деп ойлап отсың ба сен, қара венам? Е, қызыл халық жаб аузыңды. Мен айттым ғой сендерге тек мен сөйлеймін деп. Сендерден кім сөйлейді? Сен ба, значит, головасы Венамдар мектебінің? Біз әлі ол жағын шешкен жоқ. Бірақ та сенімен сөйлесуге қарсы емеспін бе? Бірақ та сендер менің көлігімді ұрлап кеттіңдер. Біздің халықтың көліктерін ұрлап кеттіңдер. Оны мен кешірмеймін және көп сөйлеп тұрмаймын бар ғой. Дайындалыңдар. Халықтың еті менің асқазаным шұрылдап тұр бар ғой. Мә, саған масқара масқара халықтан мен енімді төбелесейін деп жатыр ма? Мынаны қараңдар, не пәле мыналарың толып алған бар ғой. Ана төрт халық деген анақтағы үш фермді қақ бітті қасқаны бар ғой. Мә, мен деген араласпасам болмайды сияқты. Әйтпесе менің мектебіме кір келеді ғой. Оқушылар қырылып жүр десе менің мектебім жауып тастау мүмкін ғой. Мен оған жол бермеймін бар ғой. Тек ал жақсы ал, мында келіңдер. Сендер де менің мектебімде, менің мектебімде төбелескің келер ма сендер? Мында келіңдер, а? Мынауың кім тағы? Халықтар стрелкеге апайларды алып келген бе? Мынау манағы біз жол сұраған апай ғой. Мәссаған. Мен дәл солмын және де бұл жерде қырылуға болмайды бол деген. Менің мектебім түсіндіңдер ма? Қайсыларың тағы да қырылғыларың келіп тұр мынау ма? Карнаж дегендерің естіп тұр ма? Кім қырылғысы келіп тұр тағы? Мәссаған, мына апайдың күші карнаждан көп қой, брудармен қорқытып тастады ғой. Шынында мен олай болады деп ойламап едім. Ей, басыңды қатырмай тарап кетіңдер мынақтан, түсіндіңдер ма? Менің мектебім бұл. Сендер де мен оқпай тұрсыңдар ма? Жоқ болыңдар, менің мектебімнен барыңдар, ұшыңдар бар, мына сендерге бар ғой. Оңбағандар, менің мектебімде орын жоқ, сендерде қаштыңдар ма барлықтарың? Барың жоқ болыңдар. Еңілік, мә, мынауың не пәле? Ей, най-най, екі верімде мен қырылан кетіп тұрмай сендердің? Ей, оңбағандар, а? Қашыңдар, қашыңдар барлықтарың мынақтан. Қа, тағы бір айналып келгенде мынақтан түрлеріңді көретін болсаңдар барлықтарыңды да. Қуып жібедің мектептен бар ғой. Бұндар бар, менің мектебімде төбелеспеңдер вообще. Мүмкін емес, мынауың кім тағы? Кім біледі мына әйелдің кім екенін? Біз барлығымыз қашып бара тұрып қой, не деген күш ананың күші? Мүмкін емес, карнажды бір ударымен құлатып тастады ғой. Қаштық, қаштық, қаштық. Давай, давай, ата жүгір, давай, жандама, май, давай, жүгір, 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 давай, қаштық. Мынауың точно адам ба? Бізді Веном халықтарына қарамай айыртпастады ғой бізді. Жігіттер, давайте Веном халықтар бұны ұмытайық та, потом бір жаққа қарай жиналайық бар ғой, мектепте жиналмай-ақ қояйық. Явно сөйтеміз ау, әйтпесе мына апайың деген барлықтарымызды сындырып-сындырып тастайды ғой. Мәссаған, ұят болды. Мынаны егер де біреуің қайтадан есіме салатын болсаңдар айырып тастаймын. Манағы апайдың ударынан кейін тек төртеуміз қалдық па не? Ма, мынауың деген адам емес сияқты ғой, апай дегенің бар ғой. Мына жақта тек үшеуі жатыр, ал қалғандары больницада жатыр. Ма, мына әйелің жоска әйел екен, болмайды анау бар ғой. Мен әлі полный есімді жимадым. Мә, не істейміз соны? Міне халықтармен стрелка не болатын болды, қырыламыз ба біз бүгін өзі? Ай, білмеймін мен, әйтеуір арамыздағы немерем сен біздің Венамдардың басшысы болуың керек. Ата, сіз мені айтып тұрсыз ба? Мен қолдайым. Әрине сен мана қашып бара тұрдың барлығың, басыңды ұстап алып, бірақ та сен нормально сөйлесесің және де мен саған толығымен бағын басам да, жалпы құттай болсын, уважать етем мен сені. Ендеше сен деген біздің Венамдардың бастығы бола бер, директоры. Қалғандары қарсы болмайды деген үміттемін мен бар ғой. Мәссаған, сонда Венамдардың бастығы мен ба енді? Дәл солай, ал енді бастық болыпсың. Не айтасың ал бізге енді жаңағы болған жағдайға? Не айтасың дегенде, халықтардың мектебіне барып қайтадан барлығымен келісіп кетуіміз керек. Мектеп емес, басқа жерге қарай шешу керек разборкаларды. Мен сені толығымен қолдаймын, Веном. Ендеше өзіңіз барып келіңіз шеш, біздің барлығымыздың күшіміз жоқ, қалтырап зорға тұр. Тек қана сіз нормально тұрсыз бар ғой, дым ауырып тұрғанда жоқсыз. Жақсы, бір өзім барып сөйлесіп келем ендеше. Ал сендер пока что больницадан шыққан Венамдарды осы жаққа алып келіңдер. Походу енді мана үй біздің Венамдар мектебі болады. Осы үй, түсіндіңдер ме? Мен халықтарға барып келейін ендеше. Тек мен халықтардың домына келген сияқтымын ғой. Халықтардың домы дегенде қалай? Халықтардың мектебіне қарай. Көрейік, мыналар манағы апайдың ударын қалай шыдады екен, а? Опа,
Мынау емес пе? Мә, саған халықтардың да бір талай әлсіреп қалған сияқты ғой. Эй, халықтар, қалайсыңдар? Мен келдім сендерге. Венамдар мектебінің башшысы мен боламын. О, Венам, Венамның өзі келді, давайте қарлыңдар ананың мойнын жұлып алыңдар. Біз бұл позорды екеуміз де жұлып шай алмаймыз, Венам. Я, сенің адамдарың да апайдың ударын қатты шыдай алмапты ғой. Бір талай ұйықтаба тұр ғой мынақтағы сенің адамдарың, не пәле аңғарай, барлық почти барлықтары жатыр. Дәл солай, біз бар адамымызбен келеміз. Сен адамдарыңды Челят тауының басына қарай алып кел. Жарайды, мен де барлық аман сау адамдарымды алып келемін, сол жерде барлығын шешеміз халық. 2 сағаттан кейін сол жерде болыңдар. О, шешілді ме, кеттік ал. Мә, сендерде даже мелкий халықтар бар екен ғой. Жақсы, ендеше қош болыңдар, давайте халықтар. Ал, кеттік ал. Оп, әй, не пәле ағаштарын қатты өсіп жатыр. Ал жігіттер, чотам, әлі естерін жимады ма біздің жігіттер? Короче, біздер деген енді Челят тауының басында стрелка болады. Білмеймін, әсілі біреу-міреу есін жиып жатса алып кетер ма, бірақ та төртеуіміз баратын боламыз, қалайда бар ғой. Мә, онда олардың сандары көп болатын шығарды. Уайымдамаңдар, мен қазір өз күшімді қайтарып алсам барлығында айырамын. Халықтарда бір талай ұйықтап жатыр, олардың барлығы да келмейді. Примерно 5-6 адам келетін шығар біздікіндей. Ендеше кеттік ай, айналайындар ау. Машин бірдеңе бар ма? Уайымдама, ата, табамыз ғой. Тек, чотам, ал жігіттер кімді шығарамыз біз сонымен бір ой стрелкаға? Тек, мына халық бастыр браниясына ешкім сыймайды ғой, оған кішкентай адам керек қой. Ема, кімдер бар, мен қызыл халықты көріп тұрмын. Мына жақта кім қайсысы ваннада шомылып отқан? Не шомылып отырсың сен ваннада, шық давай. Ей, даладна, брат, мен деген үсті басым кәдімгідей қызып тұр, мен бар ғой. Стрелкада любойын алып айырып беремін ғой. Ей, жақсы, ендеше бірінші болып сен барасың, мен барам. Және де мынақта қыздарды алып кетпейміз ғой біз. Үшінші болып сен жүресің, директор, және де сен қызыл халық. Төртеуміз барамыз. Басқа адам жоқ қой бізде деген баратын стрелкаға. Ой, бір жүріңдер давайте, төртеуміз кеттік, вертолет шақыр давай. Жүріңдер жігіттер, артымнан еріп кетсіңдер ма? Қазір біз ол жаққа деген вертолетпен барамыз. Шелей, енді машинмен бармайтын шығармыз, машинді білесіңдер ғой тауға мінбейтінін. Давайте екен мініңдер, кеттік вертолетпен. Тек, давайте жігіттер, нормально отырып алдыңдар ма? Нормальді қалып отырсаңдар болды ғой. Ал, алдымызда енді біз Челят тауына қарай кеттік, ар жақтағы тау. Жота қиын болады сияқты бару, главный ананың ұшына қарай жетсек болды Челят тауының. Ема, басеке, манағы апайдың ударынан кейін еще вертолетті басып айналып жатыр. Менің де басым чота айналып жатқан сияқты бар ғой. Шыдаңдар, слабактар, мені қараңдасыш, басымды бұғып алып отырмын ғой, зорға жүрегім айнысса да үндемей, давайте отырыңдар. Ал жігіттер, қалай көлік, сендерге ұнай ма? Мына машинмен біз тауға спокойно шығамыз бар ғой. Мен әрине тауға шығатына күмәнім жоқ, бірақ та біз мына көліктің ішінде отыра аламыз ба біз бұлай? Уайымдамасай, артыңда мен тұрмын ғой, тіреп қалам мен сені. Ал вот, ал кеттік, ал мәсәлен біз деген стрелка разборкеге бармай қалды қай заман, ойбай балдарым ай. Ал иә, қай заман екен? А, 2 күн ғой. Мә, базар жоқ, ата сен бай дейтсің ғой кәдімгідей. Мына машинаң биіктікке кәдімгідей 5 проблем шығып жатыр ғой. Маған қызық, манағы халықтар деген қандай машинмен келген екен, а? Маған сол кәдімгідей қызық болып тұр. Так, давайте ка Челят тауы деген осы ма екен? Әйтеуір адасып кетіп, ойбай. Нормаль деймін. Адасып кетіп басқа жаққа тап болмай, әйтеуір. Мә, саған мына оң даже слишком қатты жүр, тау үшін бар ғой. Шығып кетіп жатыр ғой жолдан. Егер де құлап кетсең, мен сенің басыңды жеп қоямын. Я, мен сені түсіндім. Карнаж, қазір кішкене күте тұрсай, жетіп қалдық қой. Дай бір сантиметрлер қалды ғой мына Челят тауына шығатын. Опана, мінекей. Әй, жігіттер, халықтар әлдене келмепті ғой. Бізді лақтырып кеткен жоқ па? Тек өзіміз келеатқан жоқпыз ба? Бізді мынақтарға кәдімгіден қараш қорлан. Е, все, жігіттер, дальше машин шықпайды сияқты. Дальше пешком, а, жо, шығады екен, нормаль. Бастарға айналып өтпедім әйтеуір. Все, осы жер нормально. Ал жаққа қарай тұра салайық бар ғой, нормальный жер ғой. Аналарды күтеміз енді бар ғой. Ема, жігіттер, ал біз келдік енді, бізге қонатын жер жоқ қой мана Челят тауының үстінде. Вертолетті мен қайқа қондырам, бастарын жасай ма сендердің? Мынаны қараңдар, ема. Жақсы, қондырып көрейік ал. Ошақтарға қондырып көрейік, ала байлаңдар. Бастарын қатты тию мүмкін, аудар бар ғой. Тек, давай, жайлап. Опа,
Ууу, базар жоқ қойып тастағансың ғой. Давайте, жігіттер, шығыңдар ал. Келіңдер. Вьетнамда. Е, жігіттер, давайте мен бірінші шығып кетейінші, бірінші қырып, потом маған үміттенбей қойыңдаршы, мен аралаңда ең кішкентаймын ғой. Давайте, ал кеттім ал, кеші. Мына араларындағы мелкий шақыршы бар, ойна точно мелкийді айрам. Сен мелкий деп маған айтып тұрсың ба? Базар жоқ, размерім кішкентай шығар, бірақ размеріне главное жақсы шығам менге. Ал кел, ал халық, мен сені күтіп, ой, мен сөйле, ай, мен сөйле отқан кезде ұрып жіберді ғой, раз, два. Ты че, мен сөйле отқанда ұрып жіберген қараш, насыған. Насыған, базар жоқ, ударларым мықты екен, кәм бетім деген әлі сезіп қалды бар ғой менің деген. Ох, тоқтар, оп, ойбай, не деген қатты ударым ау. Ладно, қазір мен саған супер приемді көремін, көрсетемін қазір, давай. Е, мынау не пәле жүгіріп жүр былай да былай. Походу, беті шаршаған сияқты ғой удар алып. Е, бәлкім өндемей бойды қарармыз. Кә, көрсеттен мен халықтар мен супер прием бар ғой. Ай, істе алмай қалдым. Кә, тағы бір айналып білейін. Өй, насығын, уақ, міне, құлақ бетті қасқа бар ғой. Жарайды, екінші супер прием. Қабыл ал ендеше халық, насығын. Е, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И соңғы 11-ші удар. Уах, біліп едім, менің деген мынандай приемыма кез келген адам төтеп бере алмайды. Оф, ема жігіттер, жаман шаршап кеттім. Все, енді ары қарай маған үміт күтпей қойыңдар. Все, жігіттер, қалғандарын сендерге қалдырдым. Мен шаршадым да мына қарай жатып демалам бар ғой. Қырылыстарымды қарай берем жайлап. Жерейсің, антивианам. Енді бізді шот 1-0. Ұтамыз біз сендерді. Уайымдамаңдар жігіттер. Бізде әлі запасной план бар. Ал давайте, жігіттер, менде шемей барайын да. Тек, келші, сен қып-қызыл болып тұрсың ғой. Атың кім білмеймін, Карнаж ба, менің қып-қызыл халыққа жының ба, саған да жының ба, кел давай. Сен мені шақырып тұрсың ба, Карнажды? Жақсы, кел онда. Мен жасың үлкен сияқты ғой, аямай мен сені, насыған. Жасың үлкеніне қарамай, менің әрбір ударымнан жерге қарай құлап атсаң, мені точно жеңе аласың ба сен? Тұр давай, әй, бір шықартайыпсың, ой, ой. Бәзе, мен неге тез алмай атыр, манағы апайдың удары қатты деген сияқты маған бар ғой. Жақсы, қазір күте тұр, тегізем бар ғой. Насыған, әрине ударының бәрі тимейді, бірақ та тезсе мамалатады, ей, халық. Давай, тағы ұрайық, насыған онда бар ғой. Базар жоқ, ударларыңды әрбір ударынан құлап еші қайтан тұрып тұрсың ғой. Маған артыңды бекер бердің, насыған. Насыған, мен деген бар ғой, аямаймын сені, насыған. Ей, мүмкін емес, менің ударларым неге мынаған ештеңе болмай жатыр? Мен оның Карнаж деген адамды сезбей жатыр ма не сонда менің ударларымды? Ұратын күшің болмаса да, ударды шыдайтын күшің бар екен сенің бар ғой, халық. Атыңды айтшы ал. Ей, неге үндемей тұрсың, не даже атыңды айтқы келмей ме? Жақсы, қазір мен сені ударымнан тұра алмайтындай жағдайға жеткіземін. Сол кезде көреміз бар ғой, қалай тұрғың келетін, қалай күшің қай жерге де жететінін. Давай, тұр давай, қайттан кел маған. Соңғы удар. Пау! Ай, мына ударың қатты кеткен сияқты, басқасына қарағанда бар ғой. Базар жоқ, мен сені уважать етемін және де уважать етіп сені деген до конца добивать етіп тастаймын. Давай, қоштас өміріңнен. Жетер, Карнаж. Ашуыңды бас, сен жеңдің болды. Ема бастық, біз жеңіліп жатырмыз ғой. Не істейміз е? Уайымдама, менің жоспарымды орындасаң, жеңеміз біз. Ал кел давай, Веном, мен сені күтіп тұрмын. Көп мыжымай бастайық тез, ей. Кел ендеше, мектеп бастықтарының битвасы. Дайындал, халық. Біздерде әрине сендер Веном симбиоттары сияқты күштеріміз жоқ. Обычный халықтарымыз біз деген бар ғой. Бірақ та біздің басымыз сендерден жақсы жасайды. Қайдағы басты айтып тұрсың сен? Күш! Күшпен айырып аламыз сендерді. Барлығында жететін күш! Қалай дейді удар, әдемі ме? Не деген күш мынау, ей? Ай, немерем, жарайсың. Мен былай 5-6 күн бойы жалғастыра аламын. Ал сен олай шыдай алмайсың, халық. Мен берілмеймін бар ғой. Мен сендерді қалай да жеңем. Сөзімді жаттап ал, түсіндің ба, Веном? Қандай сөз дейсің? Кешірім сұрай менің, бірақ дұрыс жаттай алмайтын едім слабактардың сөзін. Тағы да жалғастырамыз ба? Ей, халық, базар жоқ, менің мынандай ударларымды әлі ешкім шыдай алмаған. Әлі-ақ мойындайтын боласың жеңілгеніңді, Веном. Қайта тұра бер, бірақ та мен сені қайтадан жерге қарай лақтырам. Бастық керек емес, ол сізді өлтіріп қояды. Мен халық мектебінің директоры бастық ретінде абыройымды бермеймін, ой. Енді точно тұрмайсың, мынау удар қатты кетті. Әлі тұрсың ба не?
Nasıl sağan? Şu, şimdi o sular toçta последний бар ғой. Давайте, жігіттер, біз жеңдік, короче, 3 күн өл жеңдік. Енді точа тұрмайды бар ғой. Какой-то бір жоспар бір деңгей деп жатыр едіңдер ғой сендер. Ал сен қалдың тек қызыл халық соңғысы. Ия, 3 күн өл су қойып отылып қалдыңдар. Сені де айырып тастайық. Жігіттер, күте тұрыңдар, мынау тұзақ сияқты. Ей, қандай тұзақ болса да, түртке бір жабылып айырып тастаймыз ғой. Ей, жігіттер, анау бір деңгей жасырып тұр. Көрсетейін ал не жасырып тұрғанымды. Венамдар дискотекасы басталсын. Мына колонкалардың дауысы 2000 метр жерге дейін барады. Так что сендердің құлақтарыңа 100% жетеді мына қатты дауыс. Ай, ақымақтар, сендер күшпен жеңсеңдер, біз сендерді баспен жеңдік. Оху, давай, биле. Базар жоқ, мыналар бізді жеңді, мен мойындаймын. Ема, мына өлең дауыс не деген жаман еді. Қалайша, бұл ақымақтар, бұл слабый халықтар бізді алдап кетті. Ай, егер де Веном болмасам, мына әдемі өлеңге айырып бір билейтін едім бар ғой, жарайсыңдар, халықтар. Lollipop, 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 lollip